Ақтөбедегі этномәдени бірлестіктер Экспо 2017 көрмесінің Қазақстанда өтетініне қуанышты. Оксана этномәдени орталығының мүшелері бұл жеңісті атаусыз қалдырмады. Достық үйінің алаңын мерекеге айналдырды. Ақтөбе облысында 90-нан аса ұлт пен ұлыс өкілі тұрады. Олар еліміздің мұндай жетістігі ұлтаралық татулықтың нәтижесі деп біледі. Ортақ отанымыздың тұғыры биік, беделі арта берсін дейді Украина ұлтының өкілдері. Ақтөбе қаласының тұрғындары өте қуанышты. Экспо 2017 халықаралық көрмесі Қазақстанда өтеді. Бұл біздің ел үшін үлкен мәртебе. Ол біздің елге жақсы мүмкіндіктер алып келеді. Көрме арқылы Қазақ елінің мықтылығын күллі халық мойындайды әлі.